Павлодар өңіріне қарасты Шідер таулында Сатпаев атындағы су арнасы жаңғыртуды қажет етеді. Бұл мәселе Аманат партиясының ауылда өткізген қоғамдық қабылдау кезінде көтерілді. Ауыл белсендісі Марат Мәкеновтің айтуынша, бұған дейін Ішкі істер министрлігінен келген комиссия арна қоршауының биіктігі мен жарықты тартуға қатысты сын ескертпесін айтып, бірнеше рет айыппұл салған. Ауыл тұрғындарының есебі бойынша нысанды жаңғыртуға бюджеттен 5 миллиард теңге бөлінуі тиіс. 74 жылдан бастап нақты тұрақты пайдалануға берілді. Содан бастап негізгі қондырғылар дейміз ғой, электрлік қондырғылар, механикалық көбі ауыстырылған жоқ. Әйтеуір ұсақ түйек нәрселер саймандар ауыстырылды. Негізі толығымен қайта құрылым жасалынған жоқ. Павлодар өңіріндегі осы және өзге де мәселелерді Аманат партиясының мобильді тобы назарға алды. Айта кетейік, партия өкілдері еліміздің түкпір-түкпірінде көшпелі қоғамдық қабылдауларды жүргізіп жатыр. Бұдан дейін мобильді қабылдау топтары Қызылордада, Павлодар, Ақмола және Қарағанды облыстарына барған. Елімізге келіп бізді дидарласып, бізбенен ауылдың мұқтажын бәрін тізіп жазып алып жатыр. Кемістік нәрсесіне көмектесеміз деп оларына 1000 доллар алғыс айтамыз. Рахмет дейміз. Онан қалды осы келген азаматтар тіпті үйінде жатқан мүгедек жандардың өзін барып аралап көмегін білдіріп жатыр, беріп жатыр, солардың келген қолын, солардың жағдайын біліп жатыр. Оларына да рахмет, мінекей.